ассалямуалейкум рахматуллахи уа баракатух ниса сүресінің жиырма екінші жиырма үшінші аяттарын қарастырамыз бұл аяттарда алла тағала кімге үйленуге болады кімге үйленуге болмайды деген бізге өте маңызды тақырыпты баяндайды Аллаху аллах субхан тағала атады сіздер әкелерін үйленген әйелдерге үйленбеңдер бұл артта бұрынғыда болған оқиғалар иә yani, осындай жайттар алды иә yeah олар енді надандықта кетті дейді алла тағала бірақ енді әкелерін үйленген кімге үйленсе әйелдерден оларға үйленбеңдер бұл нағыз арсыздық алланың қаһарын шығаратын ашуын шығаратын іс әрекет және өте жаман жол дейді алла тағала бұл бірінші тыйым тағы да алла тағала жалғастырады келесі аяттау сіздерге өз аналарына үйленуге болмайды уа банатукум өз қыздарына қыздарыңызға үйленуге болмайды уа хауатукум әпке қарындастарыңызға үйленуге болмайды уа әмматукум әке әкелеріңіздің туған әпке қарындастарға үйленуге болмайды уахалатукум аналарының туған әпке сіңлілеріне үйленуге болмайды сіздерге және ағаларыңыздың інілеріңіздің әпке қарындастарыңыздың балаларына үйленуге болмайды дейді қыздарына яғни yani өзіміздің туған бауырларымыздың ағамыздың інілеріміздің қарындастарымыздың әпкелеріміздің балаларына үйленуге болмайды дейді алла тағала және сіздерді емізген яғни сүт аналарына үйленуге болмайды және сүт бауырларына әпке қарындастарына үйленуге болмайды дейді және өз енелеріне қайын енелеріне үйленуге болмайды дейді және үйленген бір әйелдерге үйленсеңдер және олармен қосылсаңдар олардың қыздарына үйленуге болмайды дейді yani яғни өгей қыздарына үйленуге болмайды дейді ал егер олармен қатынасқа түспей яғни мысалы ажырасып кетсеңдер онда олардың қыздарына үйленуге ешқандай кедергі жоқ дейді алла тағала яғни мысалы бір әйелдің өзінің бір бұрынғы күйеулерінің кеуден қалған бір қыздары бар шығар қызы бар шығар сөйтіп ол кісіге мысалы егер үйленсеңіздер бірақ ешқандай қарым қатынас қатынас болмай ажырасып кетсеңдер онда қыздарын соның қызына үйленсеңдер болады дейді және yani, өз белдеріңізден не yani, балаларының әйелдеріне үйленуге болмайды дейді yani, яғни келіндерге үйленуге болмайды дейді алла және екі әпке сіңліні бір некеде жинауға болмайды дейді алла тағала әпке мысалы әпке мен немесе әпке мен оның тәтесі осы екеуінің бір некеде жинауға болмайдыла кана ғафуру рахима расында алла тағала аса кешірімді аса рақымды көргеніміздей алла тағала бізге кімге үйленуге болмайтынын баяндап берді бірінші айтқаны ол өз әкеміздің әйелдері мысалы ол анамыз болуы мүмкін немесе басқа бір әкеміздің әйелі болуы мүмкін бұрынғы әйелі немесе жалпы кейіннен алған үйленген әйелі оған үйленуге болмайды деп айтты одан кейін өз аналарымызды айтты қыздарымызды айтты яғни yani балаларымызды кейін өзіміздің әпке қарындастарымыздың ағаларымыздың інілеріміздің балаларын айтты кейін әке шешеміздің туған яғни yani ағалары інілері болсын ә, ә, әке шешеміздің туған әпке қарындастары сіңлілері болсын оларға үйленуге болмайтынын айтты және де осы жерде айтылғаны тағы да бір маңызды нәрсе бұл сүт анаға үйленуге болмайды сүт бауырларға үйленуге болмайды олар кімдер яғни сүт ана деген екі жасқа әлі бала толмастан бір рет қандай да бір әйелден еметін болса ол оның сүт анасы болып кетеді мысалы басқа, басқа өзіңіздің әйеліңіз емес басқа бір әйелге бердіңіз сол әйел оның сүт анасы болып кетеді онымен ешқашан үйлене алмайды және оның туған яғни өзінің балаларына сол ананың емізген әйелінің аналарына үйлене алмайды яғни тура солай екі бала мысалы бір мысалы серік деп айтайық және бір іыы айнұр деген бір қыз егер басқа бір әйелде екеуі емізілсе сол екеуі бір біріне сүт бауыр болады екеуі де бөтен жанұядан серік бір әйелдің емді екі жасқа толмай міне олар сүт бауыр болады да бір біріне ешқашан үйлене алмайды екен міне осы мәселе өте маңызды сол үшін байқау керек балаларымызды біреуге еміздіруге берсек қарау керек ертең құда олармен болып кетуге болмайды аталмыш тыйым екі жасқа дейін деп айтқан көпшілік ғалымдар имам абу ханифа рахматуал екі жарым жасқа деген яғни yani, осы уақытқа дейін ғана бұл тыйым салынады одан кейін егер кейбір бала бар ғой енд екіден асып үш жаснан асып еме береді үш жастан мысалы асып емсе ол саналмайды тыйым ретінде ол оның сүт баласы болмайды екі жасқа дейін көпшілік ғалымдар айтқан екі жасқа дейін ғана екі жастан кейін бұл нәрсе саналмайды сосын тағы да назар аударатын нәрсе бұл алла тағала бізге өз яғни беліңізден шыққан балаларыңыздың әйелдеріне үйленуге болмайды дейді яғни келіндеріңізге неге үйтіп айтты мына жерде мысалы құран кәрімде қарайтын болсақ өз белдерінен шыққан дейді яғни бұл жерде мысалы асранды бала болатын болса басқа бір жанұядан келген болатын болса соны өсірген келін ол ыыы ә, туыс болып саналмайды ол үйленуге тыым кедергі болып саналмайды дінімізде сондықтан да бұл асыра асыраған бір бала болса оның әйелі сіз туыс ретінде саналмайды сізге оған жаңағы сақ болу керек бұл мәселелерге әрине бұл құран кәрім бізге яғни осыны баяндау себебі өткені жахилия уақытта яғни yani, әлі ислам келмеген уақытта және қазіргі кезде кейбір қауымдастықтарда халықтарда неше түрлі жайттар болып жатыр аналармен үйленетіндер бар дұрыс па қарындастарымен үйленетін бар н алла тағала осы жетінші ғасырда бұны баяндап адамзат бұны істемесін деген нәрсені баяндап бер және де алла тағала өзі басында айтқан айтқандай бұл өте үлкен арсыздық дейді мысалы әкенің әйелін алу мысалы тура солай басқа нәрсені осы жерде тыйымда айтылған нәрсені істеу бұл барлығы арсыздық алланың ашуын шығаратын нәрсе деген сол үшін осыған сақ сақ қарайық бұл мәселеге сақ жүрейік және де бала шағымызға туған туыстарымызға достарымызға бұны үйрете жүбрейік бұл ниса сүресінің жиырма екінші жиырма үшінші аятта баяндалған сол so үшін сол жақта қарасаңыздар болады алла тағала разы болсын